назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Күннің басты жаңалықтарымен Мейрамгүл Салқынбаева. Армысыздар, эфирден көретіндеріңіз. Қаныпезерлердің қолынан қаза болған Денис Тенді қарағандылықтар аза тұтып жатыр. Бүгін қала орталығына гүл шоқтарын ұстап жиналған қарағандылықтар чемпионның рухына тағзым етіп, еске алу рәсімін өткізді. Қарағандылықтар танымал суретші Кәріпбек Күйіковке пәтер кілтін сыйға тартты. 7-20-25 бағдарламасы арқылы баспана алған алғашқы қарағандылық көптен күткен пәтеріне қол жеткізді. Бізді кешір, Денис. Осылай деп қазақ елмен қатар бар әлем Денис Теннің қазасына қайғырып, құса болуда. Талтүсте көлік тонаушылардың қолынан мерт болған мәнерлеп сырғанаушының өлімі дүйім жұрттың көңілін босатып, көпшіліктің наразылығын тудырды. Қоғам ай мен күннің аманында ел мақтанышына айналған азаматтан айырған қылмыскерлерді тез арада тауып, жауапқа тартуды талап етіп отыр. Бүгін қала орталығына гүл шоқтарын ұстап жиналған қарағандылықтар чемпионның рухына тағзым етіп, еске алу рәсімін өткізді. Қаралы хабар қарағандылықтарында қабырғасын қайыстырды. Әлем таныған Денисті көпшілік жақын танымаса да, мәнерлеп сырғанаушының жарқын жүзі барлық қазақстандықтардың жүрегіне жол салғандай. Және жеңімпаз күлімдеген келбетімен жадымызда мәңгі сақталатыны анық. Оның үлкен жеңістеріне көп ұлтты мемлекетіміздің тұрғындары бірге қуанды. Енді бұқараны оның қазасы жақындастырғандай. Бұл біз үшін үлкен қайғы. 25 жас қана, менің балам мен құрдас, күні бойы менің шешемдей жылап жатыр. Это страшно и несправедливо. Мұндай адамдардың дүниеден өткені қорқынышты және әділетсіз. Оның өмірі спорттық мансабының шарықтаған шағында қиылды. Қазақстан өзінің теңдессіз чемпионын жоғалтты. Біз соңына дейін ғажайып орын алады деп күттік, бірақ ол болмады. Қайғылы оқиға дәл осы Құрманғазы мен Байсейітов көшелерінің қиылысында орын алды. Тал түсте спортшы мінген көліктің айнасын шешіп әкетпек болған ұрылар Дениске бірнеше мәрте пышақ сұққан. Бір айнаға бола барлық қазақстандықтарды жоқтау айтқызған қылмыскерлердің бірі құрықталды, екіншісі іздестіріліп жатыр. Задержан Киясов Нұрлы Дәулетбекович, 1994 года рождения, уроженец Жамбылской области. Присутствие адвоката, им даны признательные показания. И он удален без изолятора временного содержания. Установлена личность второго подозреваемого. Активно ведется его розыск. Ес білгеннен конькиге тұрған Денис бар ғұмырын спортқа арнады десе де болады. Мәнерлеп сырғанаудан әлем чемпионаты мен олимпиада ойындарында жүлде алған алғашқы қазақстандық болып тарихта қалды. Егемен елімізді әлемге таныту үшін тынымсыз тер төкті. Жарақатына қарамастан біріншіліктерден бас тартпай жанаямай жанталасты. Онымен бір мәрте ғана сөйлескен адамдардың өзі Денистің терең ойы, кен көзқарасы, білімі мен мәдениеті, адамгершілігі мен отанға деген шексіз сүйіспеншілігін тамсана да таңдана да айтады. Спортшы, музыкант, фотограф, қайырымды жан. Бұл чемпионның біз білетін қырлары ғана. Құйрықты жолды секілді жоққа айналған, қыршыннан ғұмыр үзілген Денистің жасы небәрі 25-те еді. Бірақ әлі талай асуларды бағындыруға қайраты мен қауқары жететін. Марқұмды ақтық сапарға шығарып салу 21 шілде күні Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт кешенінде өтеді. Бірінші қарағанды телеарнасының ұжымы чемпионның ата-анасы мен жақындарына қайғыға ортақтасып көңіл айтады. Қарағанды облысында полиция қызметкерлерінің қатысуымен болған кезекті жол көлік оқиғасы орын алды. Салдарынан екі тәртіп сақшылары түрлі жарақаттар алып Қарағанды қаласының ауруханасына жеткізілген. Оқыс оқиға 18 шілде күні кешкі уақытта Қарағанды Ботақара тас жолында болды. Алдын ала деректерге сүйенсек, Шансибан жүк көлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай, жолдың қарсы бетінде келе жатқан Toyota Land Cruiser Prado көлігімен соқтығысады. Апат салдарынан жарақат алған екі полиция қызметкері Қарағанды қаласының орталық ауруханасына жеткізілген. Аталған жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады.
Осы аптада жол көлік оқиғасы полиция қызметкерлерінің қатысуымен екінші рет болып отыр. Естеріңізге сала кетсек, 13 шілде күні Қызылорда-Павлодар жолында екі инспектор зардап шеккен. Ауди көлігінің жүргізушісі жүк тасымалдағыш машинадан озамын деп жолдың шетінде тұрған Нива қызметтік көлігіне келіп соқтығысқан еді. Қарағандылықтар танымал суретші Кәріпбек Күйіковке пәтер кілтін сыйға тартты. Облыстық әкімдікте атом жобасының құрметті елшісі саналатын танымал жерлесіміздің 50 жасқа толуына орай арнайы отырыс өтті. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов баспана кілтін өзі табыстап мерейтой иесін құттықтады. Шапанчава, ер жасы 50-ге келдіңіз. Сізге. Облыс әкімі Ерлан Қошанов осылайша танымал суретші Кәріпбек Күйіковтің ұйығына шапан жапты. Мерейтой иесі өмірінде алғаш рет осындай сыйлық алғанын да жасырмады. Бұл күні Кәріпбек Күйіков үшін тосын сыйлар көп болды. Мәселен, халықаралық ядролық қаруға қарсы қозғалыстың белсендісіне пәтер кілті табысталды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бұл сыйлық баспанасы жүрген Семей полигонының зардабын шегушінің тағдырына бейжай қарамайтын қарағандылықтардың атынан берілгенін атап өтті. От имени неравнодушных карагандинцев ключи от квартиры. Сондай-ақ аймақ басшысы Ерлан Қошанов суретшіге өз құттықтау тілегін жеткізді. Ерлік жігер арқасында өскелен ұрпақтың жарқын болашағы үшін талмай күрескен үшін алғысын білдірді. Жиналып отырмыз, сізге құрмет көрсетуге, сізді сізге рахмет айтуға. Осы еңбегіңіз үшін, сіздің еңбегіңіз үшінді да шан теңіз деп айтуға болады. Сіз аңызға айналған біздің жерлес азаматсыз. Біз сізбен мақтанамыз. Үлкен рахмет сізге. Кездесу барысында шақырылған қонақтар да өз құттықтауларын айтып, суретшінің қаншалықты мықты адам екендігіне қайран қалып жатты. Кәріпбек Күйіков өзін басқа адамдардан өзгеше емес екенін барлығына, әсіресе ата-анасына дәлелдеуге тырысқанын айтады. Ол өмірде көп қиындық көрсе де, еш мойынсынбай шығармашылық пен қоғамдық жұмыстарға белсенді араласып жүрді. Осыдан 8 жыл бұрын ата-анасы қайтыс болады, ал өз отбасын әлі күнге дейін құрмаған. Ядролық қаруға қарсы қозғалған алсының белсендісі балаларым ол менің салған суреттерім дейді және әлі де талай дүниелерді қылқалам көмегімен жеткізетінін тілге тиек етті. Сыйлық алу көңілге жағымды, алайда мен мерейтойыма сүйікті қалам Қарағандым осындай тосын сый жасайды деп ойламаппын. Маған пәтер кілтін табыс етеді деп тіптен ойлаған емеспін. Және өмірімде бірінші рет маған шапан сыйлап отыр. Бұл көңілдеріңіз мен үшін өте қымбат. Осындай сіздердің тараптарыңыздан алып отырған жақсы көңіл келешекте бұдан да белсенді және жақсы қызмет етуге түрткі болады деп ойлаймын. Мен дүниеге келгенде ата-анам қатты күйінген болатын. Себебі олар қолдары жоқ балалы болды. Сондықтан мен өмір бойы оларға барлық бала секілді екенімді дәлелдегім келді. Менің алға қойған мақсаттарым бірінші кезекте менің ата-анамның арқасында жүзеге асты. Суретшінің 50 жылдық мерейтойы көптеген қуанышты сәттер алып келді. Осы жылдың күзінде Кәріпбек Күйіков ядросыз болашақ үшін халықаралық сыйлықты алуға Австрияға аттанады. Ал ол уақытқа дейін жаңа пәтерге кіріп қоныс тойын да тойлауы мүмкін. Айта кету керек, бұған дейін Кәріпбек Күйіков ардагерлер үйінде тұрақтап келген еді. Ажырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы күнге ықшам ауданы өркениеттен алыс қалған. Инфрақұрылымы сағыздай созылған ықшам ауданның тұрғындары жол салынып, электр тоғы мен су берілет деп күткелі көптеген жылдар өтіп кеткен. Бұл мәселені облыс әкімімен кездесуде жергілікті халықта көтерген. Бүгін күнгейліктер аймақ басшысына көкейде жатталып, әбден сүрленген арыз шағымдарын жеткізді. Күнге ықшам ауданы шамамен 2000 жылдары салынған. Одан бері тұрғындар үкіметтен үмітін үзіп, жарық сусыз отырғанға үйреніп алған. Әркім қолынан келген әрекетін жасап, шамасы келгендер электр бағандарын өз күшімен тартса, кейбіреулер құдық қазып алған. Алайда судың өзін қаладан тасып ішіп отырғандар да бар. Күнделікті ауысып жататын әкім қаралар ауыз толтырып уәде бергенмен, тіптен мемлекеттен қомақты қаржы бөлінген жылдары да күнгейдің жайнап кеткені шамалы. Облыс әкімі Ерлан Жақанов ықшам ауданды ретке келтіруге уәде берді. Бар жағдайды жергілікті тұрғын дарын мақаш айтып берді. Ол жерде су жоқ,
свет жоқ, жол жоқ, сонда біз канализация жоқ. Енді 2011-ден бастап менің ағам тұрып отыр сол жерде. Суды еңгестің ауылы бар, сөзден алып келеді. Күнде тасиды. Тоқты кешке қараған генератор отыр. 2014-ден бастап ресми түрде хат жазып отырмыз. Қаланың әкімшілігіне де жаңағы облыс әкімшілігіне жаңағы құрылыс басқармасында, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Халық мысалы екі үлкен қария кісі бар, ол кісілер күтпей қайтып кетті, қайтыс болып кетті. Сусыз, светсіз жаңағы осындай жағдайда. Аймақ басшысы тұрғындармен жеке кездесіп, мәселемен өзі танысатынды атап өтті. Айтуынша, инженерлік желі құрылысы биыл басталып, келесі жылы аяқталмақ. Бұл жұмыстарды атқаруға 180 миллион теңге бөлінбек. Ал ықшам ауданға мүлдем мойын бұрмаған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров Ерлан Жақанұлынан сөгіс естіді. И там я жертвоприношение может сделаю всякими городами. Халықпен кездесуде қала әкімінің бет-бейнесін құрбандыққа шалатын шығармыз. Бұл сұрақпен неге айналыспайсың? Қаншама жыл болды. 180 миллион теңгені таба алмай отырсың ба? Әлде мені күттің бе? Қаланың дәл жанында тұр. Ұят емес пе? Сонымен қатар қиын мінезді жасөспірімдердің жағдайы да кездесуде талқыланды. Түйінді түйткілді кәсіпкер Нұрлан Қалтаев қозғады. Кәсіпкер өткен жылы туған жері Қоянды ауылында отбасылық балалар үйін салған. Оған қоса қаламызда жекпе-жекпен айналысатын жастарға өз қаржысына кәсіби спорт клубында тұрғызған. Бүгінде клубтың бір шәкірті Америкада дайындалуда. Бизнесмен облыс әкіміне тіркеуде тұрған 170 қиын мінезді балаға көмектескісі келетінін айтты. Қазір осы қалада рухани жаңғырумен қалаға беріп едім мен өткен жолы. Сонда қаланың бюджеті аз болды. 170 жаңағы трудновоспитанный балалар бар екен. Соларды өзіме алсам деген. Соларды тәрбиелесем, қазір мысалы ол жаңағы учетта тұрады, инспекторына екі кездескендеген ол бала ет үйреніп қалады оған. Оларды тәрбиелеп, психолог алып, одан жаңағы түрмені көрсетіп, дұрыс тәрбие берсем бе деген ойым бар еді. Сонымен рухани жаңғыруға сіздің қолдауыңыз керек болып тұр маған. Облыс әкімі кәсіпкерге барлық жағынан қолдау ниетін білдірді. Сондай ақ кәсіпкерлік басқармасы мен білім басқармасына бұл идеяны дамыту қажет екендігін ескертті. Нұрлан Қалтаев тағы бір балалар үйін ашуды жоспарлауда. Жиын барысында кәсіпкер облыс әкімін Қоянды кентінің 170 жылдық мерейтойына шақырды. Аймақ басшысының пікірінше, Қоянды жәрмеңкесі орналасқан ауыл тарихи орын, алайда тарихи мекен ескерусіз қалған. Сондықтан облыс әкімі Қарқаралы ауданына барғанда міндетті түрде Қоянды жәрмеңкесінің орнын аралап шығатынын да атап өтті. Кездесуге келгендердің барлығы аймақ басшысының алдынан разылықпен тарасты. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жеті 20-25 бағдарламасы арқылы баспана алған алғашқы қарағандылық Владимир Осинцев көптен күткен пәтеріне қол жеткізді. Бүгін құрылыс Қарағанды компаниясының өкілдері қала тұрғынына салтанатты түрде пәтер кілтін табыс етті. Қуаныш иесі жаңа үйін арнамыздың тілшілеріне көрсетіп, өз қуанышымен бөлісті. Кеше ғана арнамыздан мемлекеттік бағдарлама арқылы баспана сатып алған Владимир Осинцев туралы сюжет көрсетілген болатын. Бүгін міне пәтер кілті де табысталды. Енді қоныс тойын тойлаудың ауылы да алыс емес сынайлы. Жиған тергенінің жартысын ай сайынғы пәтер ақысына төлеп жүрген Владимир баспаналы болуды талайдан бері арман еткенін айтады. Биыл қолға алынған мемлекеттік 7-20-25 бағдарламасы азаматтың кеудесіне үміт отын жаққандай. Ол аталмыш жоба туралы жаңалықтардан естіген бойда өтініш білдіріп, кейін қажетті құжаттарды жинап, қалауындағы баспана іздеуге кіріседі. Бүгінде 6 айлық қыз баласы бар жас отбасы жаңа пәтерге ие болғаны өте қуанышты.
Біз ұзақ уақыт өз үйіміз болғанда армандаған едік. 5 жыл пәтер жалдап тұрдық. Жаңалықтардан осы 720-25 бағдарламасы туралы айтып жатыр екен. Бірден ойланбастан жақын маңдағы құрылыс Қарағанды компаниясына бардым. Бір күн ішінде қажетті құжаттарымызды дайындауға көмектесті. 5 күн ішінде ипотека алдық. Бағдарлама шынымен де жұмыс жасайды. Бүгін бізге көмектессе, ертең басқаларға да көмек тиеді деген ойдамын. Өте қуаныштымыз. Енді ақшаны біреуге емес, өз үйімізге төлейтін боламыз. Жана баспана Қарағанды қаласының оңтүстік шығысындағы Тәтімбет көшелерін бойында орналасқан аталмыш үй ағымдағы жылдың қаңтар айында қолданысқа берілген. Құрылыс өкілдері пәтер озық технологияларды пайдалана отырып салынғанын айтады. Оған қоса инфрақұрылымы да жақсы ойластырылған. Прошли все документы. Барлық талапқа сай және экологиялық таза болғандықтан қаңтар айында қолданысқа берілді. Сондай-ақ биыл елбасының 720-25 бағдарламасы жүзеге асқан болатын. Және біз аталмыш бағдарламаға қатыстық. Бұл үйде 72 пәтер бар. Жалпы ауданы 50 шаршы метрден 106 шаршы метрге дейін құрайды. Сондай-ақ үйдің құны 15 миллионға жуық. Барлық жағдай жасалған. Атап айтсақ, еден, электр, жылу есептегіш барлығы бар. 7-20-25 бағдарламасымен Қарағандыда бірнеше үй салынып жатыр. Тұрғындар екінші деңгейлі банк пен тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы баспанаға қол жеткізу үшін ипотека ала алады. Бастысы табыс пен төлем қабілетіне қатаң назар аударылады. Кредиттің ең ұзақ мерзімі 25 жыл, бірақ ол уақыттан ерте өтетіндерге еш шектеу жоқ. Жырқын Сисен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жол-патрульдік полиция қызметкерлері Қарағандының су қоймаларының бірінде батып жатқан қызды ажалдан құтқарып қалды. Жазатайым оқиға Қарағанды Теміртау автожолының маңындағы нөмірі 20-шы шахтаның жанында орын алған. Дәл осы күні, яғни 14-ші шілдеде кіші лейтенант полициясы Азат Балғабаев Қарағанды Теміртау тас жолында автокөлік патрулі қызметінде болған. Нөмір 20-ші шахтан жанынан өтіп бара жатқан уақытта көмекке шақырып жатқан дауысты естіп бірден сол жерге барады. Оқиғаның мән-жайын Азат былайша түсіндіреді. Бір қыздың айғайлаған дауысын естідік. Алыстан қарасақ, бір қыз батып бара жатқандай көрінді. Содан біз жақындап жүгіріп барып, жақындап уже көрдік тұрды, батып атқанын. Сонда еш ойланбастан, үстімдегі жейдемді шештім да, суға түсіп, ортасына дейін жүзіп барып, қызды жағаға алып шықтым. Сол жерде бірінші жаңағы медициналық көмек көрсетілді. Бүгін судан құтқарып қалған қыздың анасы полиция бөлімшесіне келіп алғысын білдірді. Очень благодарна Азату, который спас мою дочь. Мен Азатқа өз ризашылығымды білдіргім келеді. Еш ойланбастан суға секіріп, қызымды құтқарып қалды. Тіпті жол патрульдік полиция қызметкері бола тұра, бейжай қарамай үлкен жауапкершілікпен қызметін атқарды. Тағы да рахмет. Жол патрульдік полициясының басшылығы кіші лейтенант Балғабаев шынайы қызметін жарқын мысал екендігін айтады. Нақты қызметін өзінің ерлігін танытып, осы біздің қызметкеріміз өзінің енді борышын атқарды. Бүгінде қыздың денсаулығына байланысты еш қауіп жоқ, ол өзін жақсы сезінеді, дейді анасы. Ажырқын Сесен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.